Темиртау қаласына әлі күнге дейін жылу берілмеген. Салдарынан балабақша мен мектеп оқушылары жаппай ауырып жатқан көрінеді. Жауаптылар осы айдың бірінен бастап шаһар жылумен қамтылады деген болатын. Алайда уәде орындалмады. Қазір жөнделіп жатқан 3-ші магистральға Темиртау қаласының 500-ден астам көп қабатты және 1000-ға жуық жеке сектордағы үй қосылған. Сондай-ақ 20-ға жуық білім нысаны осы жылу торабында. Мы одеты ходим, мы как будто на улице ходим. Үйдің іші мұздай. Біз далада жүргенде киініп отырамыз. Бала мауырып жаңа ғана ауруханадан келдік. Бәрі электр жылытқыш қосады. Салдарынан жарықта өшіп қала беретін болды. Өздеріңізге мәлім, 70-80% бізде қазір бүгінгі күнде құбырдың износы байқалады. Жағдайлар өте нашар деп айтуға болады. Тұрбаның жағдайына байланысты бүгін тағы да 100 метрді ауыстыру жаңа шешім қабылданып, бұл жұмыстар бүгінгі күнге бүгін аяқталатын болады. И кешке жақын бүгін уже жылуды беру жұмыстары басталатын болады. Ертең уже там жылу желілеріне где-то 560 көп қабатты үйлер тұрғын үйлерді қосу жұмыстары уже бастаймыз уже.